Ақтауда мерейлі отбасы байқауының облыстық жеңімпазы анықталды. Биыл 23 жанұя бақ сынаған сайыс жүлдесі Түпқараған ауданының тұрғындары Қанжановтар әулетіне бұйырды. Ауыл шаруашылық саласының ардагері Тәуірхан Ақсақал қосағымен бірге 9 бала тәрбиелеп ел қатарына қосқан. Ұлттық салт-дәстүрді берік ұстанып, отбасы құндылықтарын көпке насихаттаушы жанұя Экспо 2017 халықаралық көрмесінің билеттері мен қаржылай сыйлығына ие болды. Сондай-ақ үздік үштік қатарынан көрінген жеңімпаз жанұяларға тұрмыстық техникалар тапсырылды. Байқау ережесіне сәйкес бірінші және екінші орын иегерлері республикалық сайыста өлке намысын қорғайды. 9 баладан 30 немере бар, 3 шөбере бар. Балдардың бәрі де оқыды, оқыттық бәрін де мына бар. Не жолдасымыз екеуміз. Халқыңа адал болсаң, ешкімнің алажыбын аттамасаң, еңбегіңменен тапқан табысыңды сол бала шағаңа жұмсасаң, бала шағаңды өсіріп өндірсең, содан басқа ештеңе жоқ деп ойлаймын. Бақыт сол.